ассалаумағалейкум қазақ елі бүгін 12 екінші ақпан 2020 жыл мынандай бір сұмдық заң шығып жатыр мына eговтың ішіне кіреміз открытое правительство сосын мына жерде открытый нпа дейді ол деген заң ішінде ә, біздер заңға дауыс бере аламыз ішіне защита детей от насилия деп терсеңіз защита детей от насилия поиск мындай бір сұмдық заң шығып жиырма бірінші ақпанға дейін обсуждение болады об утвеждении комплексного плана о защите детей от насилия превенции суицида обеспечение их прав и благополучия мына заңның не екенін айтайын мен деген бұл заң деген қысқаша айтқанда енді мында ішінде ашпасаң сөздер көп өтірік сөздер қысқаша айтқанда бұл заң деген европада шетелде өте қатты жұмыс істейтін заң мясорубка сияқты жұмыс істейді бұл заңның ішінде ыіы ә, мысалы мектепте сіздің балаңыздың настроениес шамалы деп мысалы мектептің психологы айтатын болса ә, немесе ә, бір доғдар айтатын болса онда сіздің балаңызға психотробный препараттар наркотический психотробный препараттар сіз балаға беруге мәжбүрлейді міндеттейді егер сіз бермесеңіз ювенальный закон қазақстанда бар ғой ювенальный закон сол ювенальный закон жұмыс істейді сіздің балаңызды тартып алады вот қысқаша айтқанда осылай қырған комментарий дизлайктар толып тұр мына бәрі отрицательный комментарий мынаның бәрі өтірік сексен бес комментарий положительный аы бәрі трицательный оқып қарасаңыз комментарийда көресіз заң не туралы екенін сондықтан уақыттарын, ә, бес ә, минут ә, уақыттарын ә, бөліп ә, еговқа ә, кіріп ә, мынаған ә, енді қарсы болу керек